Тамыздың 17-сінен Нұротанда партияішілік іріктеу басталады. Праймериз деп аталатын саяси додаға әр аудан, облыс және қала мен партия ұйымынан кез келген азамат қатыса алады. Нұротан партиясы өңірлік филиалы төрағасының бірінші орынбасары Әсем Рахметованың айтуынша, биыл өтініш берген әрбір кандидат пікірсайысқа қатысуы міндетті. Бейнематериалға назар аударайық. Партия көшбасшысы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша праймериз 17 тамыздан 3 қазан аралығында өткізіледі. Бұл саяси додаға әр аудан, облыс және қала мен партия ұйымынан кез келген азамат қатыса алады. Праймериз бұл партияның атынан парламент мәжілісіне және барлық деңгейдегі мәслихаттарға депутаттыққа кандидаттарды ұсыну мен үздік резервті анықтауға арналған партияішілік іріктеу. Бұған дейін сайлау халықтың тікелей қатысуымен өткізілетін. Енді ереже сәл өзгерді. Алдағы уақытта жүргізілетін сайлау олардың барлығы партиялық тізім бойынша жасалады. Халық түсінбей жатады. Алдағы сайлауға қатысармын, кейін жасармын, көрермін деген сияқты. Ең маңызды науқандардың барлығы қазір жүргізіліп жатқандығын біз түсіндіріп жатырмыз. Өйткені 17 тамыздан бастап праймеризге қатысуға, іріктеуге қатысу үшін документтерді, құжаттарды тапсыру басталды. Ол 28 тамызға дейін жүргізіледі. Осы аралықта міндетті түрде кандидат болғысы келетін адам, партияның тізіміне енгісі келетін адам, алдағы уақытта облыстық, аудандық, қалалық мәслихатқа немесе мәжіліске барам деген адам, егер де Нұр Отанның тізімі арқылы барғысы келетін болса, ол міндетті түрде бізге келіп құжаттарын тапсыру керек. Іріктеуге қатысқысы келетін кандидат өзінің жеке басын растайтын куәлігі, істі болмағаны жөніндегі, әсіресе сыбайлас жемқорлыққа қатысты жоқтығын дәлелдейтін анықтама және наркологиялық пен психологиялық диспансерде тіркеуде тұрмағандығы турасында анықтама келуі қажет. Сонымен қатар қатысушылар міндетті түрде филиалға келіп өтініш білдіріп, міндеттеме қабылдайды. 7-ші 42-тен 3-ші қазан айына дейін агитациялық жұмыс басталады. Ең бір басты міндеттердің бірі кандидат міндетті түрде бір рет дебатқа қатысуы керек. Кейбір кезде кейбір өздеріне сенімді кандидаттарымыз жаңағы жұртты халықпен кездесуге шықпай жатады. Мені барлығы білет деген сияқты. Немесе жаңағы дебатқа қатыспайды деп жатыр. Ондай болмайды. Дебатқа қатыспаған адам ешқандай праймеризге қатыстырылмайды. Ертең оның фамилиясы бюллетеннен алынып тасталынады. Ал пандемияға байланысты дауыс беру онлайн түрде өтетін болады. Яғни партия мүшелері праймериз қосымшасы арқылы кез келген жерде болсын өз таңдауын жасай алады. Айта кететін тағы бір жайт, кандидаттардың санында шектеу болмайды. Мамандардың айтуынша, бүгінде аға буыннан гөрі жастар көп өтініш беріп жатыр екен. Себебі қазіргі уақытта жастарға көп мүмкіншілік жасалып отыр. Өйткені заңнамалық өзгерістерге сәйкес партиялық тізімдегілердің 30% әйел адамдар, 20% 35 жасқа дейінгі жастар болуы керек екен.